Хей, йоу, қалайсыңдар, достар? Сіздермен бірге мен, Баха Геймер. И бүгінгі менің кереметтей видеома қош келдіңдер. Бүгінгі видеода мен, достар, сіздер оны білесіздер, өйткені бұл видеоның тақырыбынан да, обложкасынан да көріп тұрсыңдар. Иә, ал ендеше жұмбақтамай айтайын, бүгінгі видеоның тақырыбы: мен көретін бес ютуберді айтатын боламын. Бірінші часть, достар, бес ютубер, ну, мен көп көремін. Ал ендеше солардың бесеуін айтайық. Видеоны бастамай жатып, достар, видео ұнап жатса, мына лайкты басып, мына қызыл кнопканы жырып басыңдар, болды. И қасындағы колокольчикті басып қойыңдар. Ал біз видеомызды көп созбай бастайық, кеттік. Бірінші ютубер ол менде, достар, Нұр Channel. Иә, Нұр Channel. Екінші ютубер ол менде, достар, білесіңдер ме? Нұрлан Қалам. Міне. Енді үшінші ютубер ол менде Алмаз. Ойнап айтамын. Вот, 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 Алмаз Уалиев. Енді бізде төртінші ютубер ма? Или білмеймін, короче. Нұр Channel'ды айттым. Нұрлан Қаламды айттым. Алмаз Уалиев. Төртінші, енді төртінші ютубер ол менде А4. Және де ең соңғы ютубер, маған қатты ұнайтын Жақсылық Бақытжан. Иә, ұнайды. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге видео ұнаса, кішкене кішкене болса да, достар, неге, если, достар, ұнаса, лайктарыңды басып, мына қызыл кнопканы басып кетіңдер. Если ұнамаса, просто шығып кете сал, лайкыңды бас немесе дизлайкты бас та, шығып кете сал, бәрібір. Ал сендермен болған мен, Баха Геймер. Бәріне пока пока, чао, достар. Келесі видеода көріскенше, давайте. Достар, осы видео бітті, достар. Ей, осы видеоның соңында қараңдар, достар, бес подписка. Менің 96% адам без подписки қарайды. Давайте, достар, азайтып тастайық, сендерге сенемін. Давайте хотя бы, білмеймін, қаншаға дейін, өздерің білесіңдер. Давайте азайтып тастайық. Давайте, бәріне пока пока, келесі видеода кездескенше, сау болыңдар, достар.